Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Белгілі күйші, Шабыт ұлттық өнер университетінің аға оқытушысы Рымхан Әбілқан. Аға, енді мына қым қуат заманда бір уақыт тауып келген көңіліңізге көп-көп рахмет. Өзі бір қазір бір уақытты бір шілде, тамыз, осы айлар бір адамның бір қым қуат заманы ғой. Кезеңі. Сондықтан әуелі келген көңіліңізге рахмет айтамын. Жалпы, мынау әңгімеміздің әлқисасын бір ресми сұрақтан бастасам деймін, көңіліңізге енді алып қалмаңыз. Не десек те осы бірер жылдың бедерінде мынау ұлттық домбыра күні деген бір жекелей атау пайда болды ғой. Өзіңіз кәнігі күйші ретінде, жалпы күй деген домбыраның ішкі мағынасы мен мазмұны ғой, оның боз жусам болмыс деген болады. Сондықтан сізден осы сұрауға да хақым бар ғой деп, азаматтық тұрғыда хақым бар ғой деп те есептеймін. Жалпы бұл осы күнге байланысты жекелей тұлға ретінде көзқарасыңыз қалай? Домбыра күні туралы айтатын болсақ, осыдан бір он шақты жыл бұрын Дина Нұрпейісова шешейдің бір белгілі бір мерейтойында интервью берген едім. Сонда Дина Нұрпейісованың туған күнін анықтап, сол күнді домбыра күні қылып белгілеп, қазақта домбыра күні немесе күй күні деген мереке болу керек жөнінде мен жетінші арна ол кездегі соның редакцияның қызметкерлеріне сондай былайша айтқанда әңгіме айтқан едім. Ол әңгіме сақтаулы. Әрине кейін енді домбыра күні ресми мереке болып қабылданғанда іштей қатты қуандым. Ол кім айтса да кім айтпады дейсіз. Негізі ең бастысы қазақтың былайша айтқанда мәдениетіне бір сілкініс беретіндей жаңа бір мереке пайда болды. Әрине бұл мерекенің аты затына сай деуге болмайды. Өйткені тек қана концерт қоюмен сол мереке аталып өтуге тиіс емес. Сол күрделі осы мәдени жағдайға байланысты, оның ішінде аспаптық музыка, домбыра өнеріне, күй өнеріне байланысты үлкен-үлкен жатқан қомақты проблемаларды, мысалы, ең болмаса соның біреуін ашып көрсетіп, бір шешетіндей жолдарды қарастыру керек па? Сол тек қана бізде мысалы мереке дегенде концерт қойып, ән айтып, би билеп, гонорар алып қайту деп ойлайды. Бұл мерекенің жүгі мысалы тәуелсіздік мерекесінен де мысалы төмен болмау керек. Өйткені бұл руханият, өнер жалпы мемлекеттің діңгегі. Мысалы осы өнер туралы айтатын болсақ, Платон деген данышпан баяғыда осы өнер жайында былай деген екен. Әр ұлттың төл өнері ол ұлттың стратегиялық қазынасы болып саналу керек дейді екен. Өйткені сол төл өнерге бөтен жердің ырғағы, әуені еніп кететін болса, бірте-бірте руханиятың бөтен елге жаулана береді. Бірте-бірте бөтен мемлекет сізді жаулай береді. Сондықтан руханиятыңыздың шекарасын мақтап, шегелеп жауып отыруыңыз керек дегенді айтып кеткен. Осы ғасырлар бұрын, көрдіңіз бе? Сол әлі бүгінгі күнге шейін сол мысалы актуалды сұрақ болып тұр ғой. Мынау сөз сүреңсіз ой шорқақ. Кейде мына сөздің де алымы мен шалымы жетпейтін жағдайат болады ғой. Адам басында қуаныш пен қайғының алма кезек алмасып жүретін айдан анық нәрсе. Енді сонда біз мысалы белгілі бір қуанған жағдайда мұны айтып беруге тілім жетпейді, немесе бір қайғылы жағдайда да осыны айтып беруге тілім жетпейді дейтін бір шек болады адамда. Сол кезде енді Гетенің сөзі болу керек, сөз түгесілген шақта музыка басталады деген жағдайды айтады. Осы күй дегеніміз, музыка дегеніміз сөздің кульминациясы ма, не нәрсе бұл? Сөзден кейінгі жоғары тұрған қабаттар ма? Қалай болғанда да кешегі мына Шыңғысхан, ілкідегі Шыңғысхан дәуіріндегі ақсақ құланды айтамын, бұда бір өрнегі секілді осы бір ахуалдың. Әрине қан қалай болғанда перзентін жоғалтып отыр. Сіздің жекелей түсінігіңізде күй не нәрсе? Жалпы бүгінгі қазақ күйінің әлеуеті қандай? Қайда кетіп барамыз? Сосын мынау жаңа өзіңіз ұшығын шығарып кеткен музыкадағы мынау төл дыбыстардың қалай болғанда экспансиялық мына дыбыстың ағыны, ағыстары гибрид дейді ғой мынау. Соған байланысты біздің мына төл дыбыс, ұлттық дыбыс, текті дыбыс, бекзат дыбыс қалай шыдас бере алады? Ол күй енді ең бірінші мен ойлаймын элиталық дыбыс қой деп, бекзат дыбыс. Осыны білгім келеді өз аузыңыздан. Енді күй өнері
Мына бир әңгімен қозғап кетсек, мысалы, Шертпе күйді негізі көп адамдар тыңдамайды. Атап айтатын болсақ, Рахманқұл Бердібаев марқұм, Ақселеу. Сондай-сондай ілкімді, сондай-сондай қазақтың бір қазанның қалқып бетіне шығатын қаймақтар ғана тыңдайды. Оған не себеп? Міне, өзіңіз бастайтын болсақ, менің ойымша мына адамның тілі санасында сапырылып дауыл болып жатқан толқындардың мысалы соның бір кішкентай молекуласын ғана ұстап, соны сөзбен жеткізеді. Сол іштегі сезім, алай-түлей сезімдерді мысалы тілмен жеткізе алмағандықтан өнер деген нәрсені ойлап шығарған. Мысалы сұлулыққа қатысты болса, ой осы ару керемет сұлу екен. Бірақ оны тілмен жеткізе алмайды. Ең бар болса Абайдың айтқанын қақтаған ақ күмістей кең маңдайлы. Ең бар сол. А бірақ ол одан да сұлу. Оны не істеу керек? Сондықтан оның живопис бейнесін салу керек. Немесе оны күй тілімен баяндау керек. Ал енді сол баяндаған әңгімені екінің бірі ұғып қағып алып түсінбейді әңгімен. Күйдің үшін мазмұнын. Оған тек ішкі эстетикалық деңгейі сай адамдар ғана қабылдап, соны тамсанып, кәдімгідей шөлдеп келіп, салқын су ішкендей жағдайға келеді. Сондықтан бұл күй дегеніңіз жаңағы сөз өнерінен әлдеқайда биікте тұрған өнер. Әркімге тиесілі емес, әркімге былайша айтқанда ол ашық емес. Сондықтан бұны жұрттың бәрі күй тыңдамайды екен, жұрттың бәрі күй тартпайды екен деп кінәлауға болмайды. Өйткені жұрт болғансын, ел болғансын оның әртүрлі деңгейі болады. Мысалы, біреулер мысалы ізденіп, өсіп, биіктеп мысалы осы деңгейге келеді. А келмеген адамдарға ол ешқандай өкпе жоқ. Өйткені ала-құла ғой. Ел болғансын, халық болғансын ол ала-құла болады. Оның бәрі бірдей өнерпаз, бәрі бірдей түсінетін, бәрі бірдей былайша ақылды сөзге, айтқан сөзге, аталы сөзге тоқтайтын болмайды. Әртүрлі бола береді. Сондықтан ана бес саусақ бірдей емес, бір үйдің баласы бірдей емес. Сол сияқты ел іші де тұтас халық та әртүрлі болады. Сондықтан біз енді бар мен базар, өйткені бұл екінің бірі түсіне беретін, екінің бірі тартып жүре беретін, бұл енді массовый дейміз ғой әлгі қазір. Жалпылама өнер емес. Мысалы бұл айтыс емес, шоу емес, мысалы зал толтырып кететін. Бұл былайша айтқанда әлгі элита дегенге келіп отыр ғой сол. Элита бірен саран элита. Бірақ осыны осы қалпында сақтасақ, бұл былайша айтқанда біздің алтын қорымыз, мемлекетіміздің алтын қазынасы деп ойлаймын. Ал осының оқытылуы, дәріптелуі қалай? Қандай жағдайда? Оқудың бір пайдасы мен бір зияны бар. Оқу дегеніңіз академиялық бағытқа түскен. Бәрі жүйеленген, бәрі тәртіпке, бәрі ретке келтірген. Ал күйде ондай реттен гөрі классикалық үлгі басым. Мысалы, күйдің мысалы Төлегенді көзіміз көрді. Мысалы, біз колледжді тамамдағаннан кейін, Жезқазған музыкалық колледжінде білім алдым, онда Ермұрат Үсенов ағаймен Қарасай Сайжанов екеуінен білім алып шықтым. Содан кейін күндердің күнінде жаңағы Төлегеннің күйін өзім шерткен үлгісін Төлегеннің радиодан тартып отырған үлгісімен салыстырып барсаң, жер мен көктей. Мына академиялық қой сіздің үйреніп біздікі кәдімгі кітаби нотаға түскен кітаби үлгіде. Сосын таң қалдым, не оқығанмын деп ойладым. 4 жыл бойы Төлегеннің бір шертісін білмейді екен, мынау деген ұят екен деп содан Төкеннің ауылына барып домбыра шертісін қолын отырсын сұсын көргенде таң қалдым. Күйші деген қандай болатынын көрдім. Біздің бер жақта әлгі маманданып жүрген, біз маман екенбіз, күйші емеспіз. Біз маман болып шығамыз. Осы саланы мысалы әйтеуір жетілдіріп жалғастыратын. Ал нағыз күйшілер жаңағы Төлеген, Нұрғиса, Боранқұл деген адамдар, олар Құдай берген кәдімгідей күйшілер. А кейін маманданған адамдар, өйткені ұра берсе шайтан дүлет, әбден маманданып алады да оқып қызыл дипломды алып алады, жұмыс істеп жүре береді мысалы қарасаңыз. А нақтылы жаңағы анау көктен келетін бір тылсымнан келетін байланыс, бір бойында бір қуаты, бір сымсыз байланыспен тұратын адамдар некен саяқ адамдар. Олар енді қазір қалмады десе де болады. Осы күйшілік деген нәрсе даритын емес пе? Бұл генетикалық бір байланысы бар ма? Жоқ. Қандай нәрсе бұл өзі? Мысалы сүйекшілік бар, сынықшылықты айтамын, ол да даритын нәрсе. Бұл өзі әлде мұны академиялық тұрғыдан үйреніп алатын нәрсе ма?
Бұл енді дарытындар таза табиғи күйшілер ол оқуға, тоқуға шорқақ келеді. Олар маңайламайды. Түсіндіңіз бе? Әу баста Алла берген, Құдай берген бойында жаңағы қабілеті бар адамдар өзіне сенеді, өзі біледі, өзін өзі біледі. Сондықтан ол оқу, тоқудың керек. Сол оқымағандықтан олар сол классикалық жаңағы бұрынғы тартылып кеткен үлгілерді сол қалпында мысалы сақтап, сол қалпында дамытып келеді. Көрдіңіз бе? Олардың ерекшелігі сол. Ал енді генетикалық тұрғыдан деген әрине жігіттің жақсылығы нағаштан деген тегін айтылмаған. Әрине қан деген ол 50% қан ол әсері бар. А қалған 50% сол қанымда менің бар нәрсені өзім дамытсам, онда нұр үстіне нұр болады. Көрдіңіз бе мысалы? Ол бірақ қанда ол қандай өлшемде бар мысалы? Домбыраны бір тық еткізіп, бір тарту, дыңғырлатып, әркімнің қанында бар. А қанда қандай деңгейде бар мысалы? Ол соған да байланысты мысалы. Жаңа бүгін ай бөлек бір адамның бірі төлеген ғой, қалай десек төлеген ақсақал. Осының бір домбырадағы айрықша бір айла шарғысы, мынау тәсілдері қандай еді? Мына әрбір саусақтың өзінің жекелей тербелістері бар ғой. Сосын Таласбек Әсемқұлов айтады, мына саусақтың басын өзі сана бітеді дейді. Кәнім сана, өзі біледі дейді. Әрбір тереңдетіп алу, жұмсақ алу. Осы жағынан кәдімгідей бір әуелі осы төкеңнің аты аталған соң бір күйін тартсаңыз. Сосын көрсетіп отырып айтып берсеңіз. Тамаша болар еді. Мынау жаңа төкеңнен шығады ғой әңгіменің бәрі. Таныстығыңыз қалай болды? Нені аңдадыңыз барғанда? Қалай болғанда енді бөлек адам ғой ол кісілер. Қалай болғанда да бөлек. Сол енді жаңағы радиодан сол өзінің күйін тыңдағаннан кейін өзінің орындауында осы кісіні енді бір көріп алдынан өтсем деген арман күндіз түні былайша айтқанда маза бермеді. Содан өзі бұл сапарда қызық болды. Ол кезде енді бұл 90-шы жылдар болатын. Ол кезде мысалы жүріс тұрыс, қазір коммуникация дегенде өте нашар. Билет деген жоқ, содан деген бір күнді жаздың бір жақсы күні дейді ғой. Қарағандының вокзалына шығып, ол кезде Қарағанды қаласында тұрамын ғой. Сосын бір жолсерікпен келісіп, Шымкент жаққа жүретін пойызға мініп алдым. Біраздан кейін жарық станция ар жақта бірдеңе деген станцияларға барған кезде тексеру басталды да, содан ұстап алып, штраф төлейсің, әйтпесе түсесің деп, айдалада түсірді да, сон қайтадан кері қайттым. Енді осыған әйтеуір осы алған бетінен қайтпайды ғой адам негізі, егер шындап ниет қылса. Содан күндердің күнінде самолетке билет алдым да, сол Шымкентке ұшып, ар жағында Сызған совхоз деген Созақ ауданында түкпірде жатқан бір жер бар екен, сол ауылға бардым. Әлгі қазақ айтады ғой, ауылдағының аузы деп. Сол айтқанда енді жаңағы үлкен совхоз ғой, совхозға кіргеннен кейін сұраймын, біреуден сұраймын. Төлеген деген күйші тұрады, кім танымаймыз дейді, білмейміз дейді. Сөйтсек ауылдағы адамдардың өзі жаңағы төлегеннің кім екенін, екенін өйткені ауылда мән бермейді ғой, білмейді. Әйтеуір танитын біреулер кездесіп, сол кісінің үйіне әйтеуір аман сау тауып бардым. Содан көрсем еңселі бір ерекше адамдар ғой. Олар енді адамнан да жоғары бір жаратылыстар, енді біз адам деп кәдімгі қарапайым. Бойшаң кісі ме екен өзі? Әжептәуір, енді бойшаң, еңселі, сүйегі тастай қатты. Амандасқанда қолын ұстасаңыз да мысалы. Иә, сондай қарулы, сондай қуатты кісі екен. Ол кезде бір жасы баршын тартып қалған шағы ғой. Енді 90 жылдары ол кісі енді қайда? 18-ші жылы ғой. Ол өзі қой жылы туған дейді. Туған жылым есіңізде болсын, қой жылы болатын дейді. Сонда 18-ші жылы болады екен былай санап қарасаңыз. Содан енді үлкен адам және сұсты адам, сіз енді маған домбырады үйрете қойыңыз деп те айта алмайсыз. Ара кідік өз домбыраны көңілі бір шай ішіп болғаннан кейін отырыстан кейін домбыраны алады екен, сосын шертеді екен. Сосын бір күйді қайталап бірнеше қабат шертіп көрсетпейді біздер сияқты болсыңдар. Бір тартады, бітті. Құсан құптың. Содан әлгі шөлдеп барған адам әнжер мінжерін көріп алып қарап отырсам деген, біздің колледжде оқып үйреніп жүргеніміз өзінше бір басқа да ана кісінің нағыз үлгісі, саусақ басу үлгілері деген шиерт үлгісі керемет. Енді мен сізге енді сөзді көбейтпей бір күйін тартып берейін, салтанатын тартып берейін. Thank you.
осындай шығармалар шығарған қандай гений адамдар десеңіз. Аға дей, мына өмірде өкініш көп қой не десеңіз де. Дүниенің бас сайран түбі ойран деп жүмет. Кейде дей, мына өмірге осы тәттімбеттің көкейгесін осы салтанаттарды тыңдауға келгенің үшін де шүкір етуге болады. Әрине, әрине. Кейде өмірдің дей. Егер бөсі өмірге осы дыбысты тыңдап, осылар тыңдағаның үшін де өмірге шүкір деуге болатын секілді болып тұрды. Бір өмірдің дәмін кіргізіп тұрған, бір мағына да артып тұрған бір дүниелер ғой. Мына төкеңнің енді қалай болғанда да бір кәні көгіші емеспіз ғой, бірақ мына саусақтарында әсіресе мына екінші. Сосын мына біреу саусақ мүлде бір тимейді, қатынаспай отырады. Осыны білгім келеді, ал сұрадыңыз ба? Төкең ол жөнде өзі ептеп әңгіме қозғаған болатын. Сол соғыс жылдарында, соғыстың алдында электромонтер мамандығын меңгердім дейді. Айтып әңгіменің басында айтып кеттім ғой жаңа. Нағыз талантты адамдар ол өзі жаңағы өнер қумайды. Басқа сала кетеді деп. Электромонтер болдым дейді. Содан күндердің күнінде жаңағы ненің бағананың басына өрмелеп шығып түсіп жүрген кезде қолын қысып алып, содан саусағым мортсынып кішкентай саусағым дейді ма, шын тақпа ма. Содан сынық қалып, содан жансыздан салбырақ қалды дейді. Соның өзін мысалы өткенде бір әңгімемді айтып едім, бірақ қайталауға тура келіп отыр. Соның өзін кәдесіне жаратып, мынау ұлы адамдардың ұлылығы өзінің кемшілігін жетістікке айналдырады. Мына қараңыз, сонда салбырап тұрған саусақты жаңағындай тастап жібергенде қосымша бір дыбыс беріп жаңағы дыбысын қоюландырады, көрдіңіз бе? Бәлкім бұл әлгі тылсымнан келеді ғой. Негізі мындай қасиетті адамдар негізі қалай дегенмен көкпен байланысты ғой. Сонда ойлап қарасаңыз, бәлкім мұның бәрі әлгі құдайсыз қурайсың байт дейді ғой. Оның үстіне мысалы шын тақ қайдан сынсын? Бұның бәрінде бір есеп бар сияқты. Қарасаң, біз білмейтін, әлі біздің санамыз меңгермеген, маңайламаған, жетпеген тылсым дүниелер көп қой мысалы. Бәлкім сондай бір байланыс бар ма деп те ойлап қаласың. Ал сол саусақтың арқасында оның дыбыс елден ерекше, одан сайын мысалы әсемдене түсті, көрдіңіз бе? Байшыркын. Мына не десек те бір монтан суым емес, немесе бір мына өрмекшінің сілекейіндей бір нәзік болса да осы сұрақты бір қойғым келіп отыр. Қалай болғанда төкеңнің өзінің бейнет таспасында да айтқан екен. Мына боз үңгенің бүлкілі деген күйді. Оны туу тарихы туралы. Сұрағым келіп отырғаны, неге өзі басын ашалап айтып отырған, төкең өзі айтып отырған күйді де біз сүгірдікі деп тарту мәселесі бар. Осы жердегі сүгір мен төлегеннің арасындағы бір неге нүкте қойылмай келе жатыр? Бұл неліктен? Енді сүгірді қалай болғанда танытқан адамның төлеген екені даусыз ғой. Әрине. Даусыз ғой. Ешқандай күмән жоқ. Осы жердегі мәселеге не айтқан болар едіңіз? Енді ол кісінің өз сөзіне жүгінетін болсақ, біздің өңірде ақалайдың қобысы деген қобы бар дейді. Ол бір төмпешік болуы мүмкін. Сонда шопандар отырады. Соған қыс ішінде сонда омбы қарда боз үңгенге мінгесіп шықтық. Қасымда атын ұмыттым, ол айтады, кім дейді, қазір есіме түседі. Айтады енді, екі түйеге мінгестік дейді. Түйеге мінгескен дегенді мен өзім көргем жоқ мысалы. Содан артында мен артта отырдым, қолымда кішкене шыбығым бар, сонымен ұрсайшы дейді, содан түйені бүлкілдетеміз, сонсын түйе дыбыс шығарады жаңа. Түйенің өзі бір дыбыс шығарады. Бақырады бір дыбыс. Бақырады, иә. Содан әлгі жүрісінің өзі жаңағы там-тем-там-там, түйенің жүрісі ырғақ қой, көрдіңіз бе? Бұл енді былайша айтқанда жаңағы соның бейнесімен, соның ырғағымен сол жүрекке қонып қалды да, содан күй болып шығып кетті деген сөзді ол кісі өзі айтып отыр. Қалай болғанда да енді бізде мысалы маман емес адамдар бүкіл салаға араласа береді. Мысалы 40 жыл болды домбыра тартып жүргенімізге, мысалы осының өзінде мысалы байқап-байқап мысалы сөйлейміз. А бірақ өкінішке орай бізде мысалы құрылыста жүрген қарапайым адамнан бастап мынау мал бағып жүрген ауылдағы ағайындарымыз бәрі білгіш, бәрі сынағыш. Бізде бір сондай жаман қасиет бар. Білмейтін нәрсені, көзіміз жетпеген нәрсеге араласып бүкіл саланы мысалы
Солай болды. Иә, талдауға жасырары жоқ. Әркім өз саласын ғана. Бұны мысалы мындай әңгімені айтқанда білетін адам, көз көрген адам, нақты көрсетіп білетін адам, тартатын адам айтса ондай бір сәр. А бірақ қазір өкінішке орай біздің мынау өз тәуелсіздік алғалы бері бізге жаман қасиеттер дендеп кіріп кетті. Соның бірі жаңағы білгіш сымақтық. Бұл сөзге тоқтамау. Сөзге тоқтамау, білгіш сымақтық, иә, бар сондай адамдардың мысалы айтатыны. Енді түптеп келгенде енді былай қарасаңыз, түптеп келгенде бұл енді қазақтың кейі. Мейлі Сүгірдікі болсын, Жұмабай Сәрсенбайдікі болсын, одан даудамай шығарудың қажеті қанша. Мысалы Төлегендікі болса, айтып кетті ғой, Төлегендікі болсын, онда тұрған дәнің жоқ. Төлеген кім, Сүгір кім, бәрібір, бәрібір қазақ. Екеуі былайша айтқанда бір қазақтың мысалы тұлғалары. Сондықтан бұны үлкен әңгімеге айналдырып, бізде өзі мысалы сондай бір қазір тенденция дейді, сондай әсер мысалы. Бүкіл өткен данышпан, мықты-мықты қазақтың бетке шығар қаймақтары жөнінде мысалы кемшіліктерін бір жерден шығарып алып, анау-анаған үйткен екен, мынау бүйткен екен. Міне қараңыз, адам болғансын, жаңағы бұл мәселені мен сізге жаңағы күйді өткен жолы бір конкурста күй жөнінде дұрыс былайша айтқанда не дұрыс баға бермеді деп айттыңыз ғой. Былай болады. Адам болғансын, өнер болғансын, оның жақсы 90%, 95% болып тұрады да, жаманы. Мысалы, мен жаңа сізге орындап бердім, бір жерінде бір жаман кетіп қалды. Мен оны білем өзім, мен біліп отырмын. Ал егер сізге мысалы, маған тілектес, маған ниеттес, былайша айтқанда, жақсылыққа тілектес адам болсаңыз, сіз жаңағы 99%-ын аласыз да, жақсы, рахмет дейсіз. А егер сіз қазір өзіңіз ниетіңіз жаңа қисық адам болатын болсаңыз, жалпы көп қой өмірде жолы болмаған адамдар, өмірде мысалы олай қиналған адамдар, шаршаған адамдар, олар үнемі жаңағы теріс баға беріп отырады осындай. Жаңағы кеткен бір кемшілік табылады да, сол бойынша бағалайды. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұл жерде адамның пиғылына, ниетіне, мәдениетіне байланысты көп нәрсе. Солай деп ойлаймын. Өйткені кемшілікті кешіріңіз, Құдайдан да табуға болады. Кешегі мысалы өртеніп кеткен алты бала. Сіз неге оны соған жол бердіңіз? Мен мысалы соны тауып отырмын. Неге жол бердіңіз? Періштелерді неге мысалы өртеніп кетті? Ал қараңыз. Тауып отырмын. А ол миллион Құдайдың жақсылығы бар, мен миллион бірінші жаңағы жамандығын мысалы тауып отырмын. Көрдіңіз бе? Ол сондықтан адамның ол кім айтып отыр, сол соған байланысты деп ойлаймын. Тегінде, көпшілігінде. Жаңа Бозынгеннің бүлкілін көрсек қайтеді? Бозынгеннің бүлкілін енді салып берейін мен сізге. Ол кісінің жаңа бұл Сүгірдің Бозынгені бұдан бөлек қой. Сүгір. Әлде ұқсастығы бар ма? Енді бұл Қосбасар күйі жөнінде ғой. Бозынген Сүгірде осы күйде енді талас болып жүр. Талас болғанда енді одан өнбейтін даулап жүрген адамдар ғой. Кімдік болғанда қандай, оны тек дұрыстап тартып насихаттауды ғой мәселе. Соны іске асырып, мысалы қазақтың былайша айтқанда несіне қажетіне жаратуда ғой мәселе. Негізгі мәселе. Оны кімдікі, шындап айтқанда ол Төлегендікі емес, ол анау ғарыштан келіп тұрған, құйылып тұрған, жаратқан енікі былайша айтқанда. Түптеп келгендегі иесі сол оның. Сол ана жақтан мысалы байланысып, адамға күш беріп, қуат беріп, мысалы жаңағы арқасына мысалы арқа беріп, мысалы тарттырған ол мысалы. Сондықтан оның күйдің авторыңыз десеңдер, анау жоғарыдан іздеңдер. Енді мен тартып берейін. Мына Бозынген бүлкіл ғой. Thank you.
деген мысалы осы. Бұл негізі иллюстративтік күйге жатады. Өткен иллюстративтік күйлер дегеніміз мысалы бұл ең алғаш мысалы жаңағы аңның, құстың, судың мысалы. Сол сияқты осы жан-жануарлардың, түйенің мысалы, қойдың, киіктің, құланның сондай әрекетін солардың жүріс ырғағынан туындаған күйлер, иллюстративтік күйлер бұл. En köne güllerge jatat negizi. Nurgisan'ın aqquu da solay qoy. Nurgisan'ın aqquu da solay ya. Negizinen sonday güllerdin tobuna jatat. Mine bozungenin bülkül degen osunday ge. Qalamat qoy. Mina endi ilgeride mina Jumeke Nejmedin degen aqındı bilesiz qoy. Bilgen. Endi qanday qalamat küydü kadimge ölöngü Küydü söyletken adam koy. Soğusunun ağası mekenen, isim mekenen de ağası bolu gerek. Cuma geldi Nejim Edenip. Osu Dombra'nın şeginde baylanıs dünyanı köp kötürüp jürdü ömürünün sonuna deyin. Odan geyin sizden önünüz şıga bastadı. Osu Qoğurum men birge Kazak'tın bul bir iki balentisi sekildi karaysız Qoğurluqtu. Qoğurluq Kazak'tın bol müsretinde karaysız. Sonu men birge osu Сол қоңырлықпен бірге қазақтың және құты киесі де кеткен деген секілсің айда айтасыз. Неге шекті көтеріп жүрсіз? Нені аңдадыңыз бұдан осы арқылы? Біреу үшін бір көнені көңсеу консерватор секілді боп есептелу мүмкін сіздің қылығыңыз, әрекетіңіз. Құдай-ау мынау қазіргі урбанизацияның заманында, технократтық заманда қойдың шегін істеуі мүмкін. Осыны білгім келеді. Бұл жөнінде жақсы бастадың жаңағы Жұмекен Нәжімеденов. Ол кісі өзі мақты домбырашылықтың ақыны болған адам. Әмірені кешіліктің, әншіліктің ақын деп Мұхтар Әуезов баға берді ғой. Бұл ақындық деңгейде орындау деген бар. Ойпырай, күйді. Күйді. Мұны осы жерде туындап отыр осы. Менің ойымша бұл Жұмекен Нәжімеденовтің бірен-саран әсем қоңыр сияқты күйлері қалды. Соған қарап бағдарлап отырсам, бұл Абылды тартты ғой көбінде. Абылды. Абылды да тартты, иә, есіме түсті. Бұл ақындық деңгеймен тартқан. Ақындық деген нәрсеңіз, ол тек поэзияға ғана қатысты емес. Ой-ой. Ол мына күйге де қатысты. Көрдіңіз бе? Оны ақындық деңгейге көтеріп тартты. Күйді ақындық деген. Поэтикасын көтерді күйдің. Қазіргі орындауларда тек текстін тартумен, мысалы біз Абайдың жаңағы Айттым сәлем қалам қас, саған құрбын малмен бас. Текст айтамыз. А бірақ оны ақындық деңгейге жеткізе алмаймыз, көрдіңіз бе? А бұл Жұмекеннің тартысы бірен-саран жаңағы мықтылардың бәрі сол олардың ерекшелігі поэтикалық, поэзиялық деңгейге көтерді. Поэзия дегеніміз ол жаңағы сіздің өлеңіңіз емес. Ол әр нәрсенің поэзия, живопистің поэзиясы бар, мысалы. Бидің поэзиясы бар. Мысалы, күйдің де поэзиясы бар. Сол күй бүгінде поэзиялық деңгейге көтерілген жоқ. Ойпырай. Қойдың шегіне келетін болсақ, әрине мынау жалғыздың шаңы шықпас, жаяудың үні шықпас дейді ғой. Ең өкініштісі біздің мысалы домбыраның үні өзгерді. Баяғы мысалы үлкендердің 60-шы жылдарға шейін тартып келген, 70-шы жылдарға шейін жеткен домбыралардың бұрынғы ескі көне жазбаларды тыңдасаңыз, күмбірлеп тұр ғой. Динаның домбырасын көрсеңіз, күмбірлеп тұр. Әбікеннің домбырасын көрсеңіз, күмбірлеп тұр. Қаңқылдап тұр ғой, саңқылдап тұр. Адамша сөйлейді. Мына қармақ бол, маңқылдап тұр. Бірақ біз сол маңқылдап тұрған дыбысқа өзіміздің қабылдау құлағымызды үйретіп алдық та. Енді ананы қабылдайын ба деп болдық қой. Өкінішке орай, мысалы, бұл өзі адамның қабылдау аппараты деген неге қалыптасса, соған үйренсе, соны дұрыс деп ойлайды. Соған қалыптасып көрдіңіз бе? Енді
Koydun şeyin akillerimiz üretip gitti. Kudayga şükür. Akim dombıra sıbızgı tartkan el içinde katıpın diye. Her kim akesin maqtaydı o yönde. Her yine. Bırak degen ben, menin de akim sonday jürttüğün akesi yaktı. So maqtaula adam bolgan. Dombıra tartkan, so dombıranın şeyin özü, nöm özü yerip oturatın. Sonun bəri janımızda kalkan. Her yine men özüm yerip, tağıp, tartıp jürüm. Biraz neler jazbalarımda var. Onun dıbısı koyu, kaymak sıyaktı. Mısalım dalarınızda kök sütü sıyaktı çıkardı koyu dıbısı. Salıstırgandı, Kazakşa salıstırgandı. Onun kaymak sıyaktı, bal bırap çıkardı, gördünüz mü? Şimdi benim armanım sonu kaytadan şanağı Jumekenin ınıları jetpey getken arman koy. Kay Kazak'tan da mısalı armanı koy. Neyse Kazak'tan özünün töl kadık'tan özünün Қоңырын қайтадан келсе, бәлкім бүкіл экономиканы да үйткен дұрыс талып кетереді. Мүмкін біздің ахуалымыз, жалпы саяси ахуалымыз да дұрыс, үйткені мысалы, мынау белгісіз ұсақ түйек дүниесі сияқты көрінетін нәрселердің маңыздылығы өте жоғары болады. Бұл асыл тұмалары ғой. Қан ана генетикалық кодты тұрмыз, ол мүмкін ашып жібереді. Әрине, әрине, әрине. Сонда адамның үйткені мына музыканың адамның қай салада қызмет етпесін қабілетін мысалы көтеруге бірден бір мысалы күші жететін нәрсе. Ақпалы мысалы әсері болады. Адам өзі оны білмейді. Мысалы таңертең жұмысқа шығарда бір күй тыңдап шығыңыз. Сіз сол күні мысалы керемет жақсы мысалы жұмыс істеуіңіз мүмкін, көрдіңіз бе мысалы. Мысалы шешілмей жүрген бір мәселелерді шешерде мысалы үлкен бір бизнес мысалы отырыстарда өзіңіздің пайдаңызға бір шешілмей жүрген мәселе жақсылап күйлеріңізді тыңдап алып шығыңыз, шешіліп кетуі мүмкін. Өйткені адам білмей айтып отырмын ғой. Біздің мысалы адамдар қарым-қатынас жасағанда бір стереотип қалыптасып қалған мысал сөздер бар, сондай бір айтылатын әңгімелер бар. Тек сол біз жаттанды өмір сүреміз. Мысалы амандасқанда да амансыз ба дейміз. Аман болғансын сіздің алдыңызға келіп тұрмын, аманмын мысалы. Көріп тұрсыз аман екенімді, амансыз ба дейсіз мысалы. Бірақ сұрайсыз, ол стереотип солай қалыптасып қалған, көрдіңіз бе? Сол сияқты қарым қатынаста біз тек стереотиппен жүреміз ғой. Сол стереотипті біреу бұзып басқаша кетсе, біз оны қабылдамаймыз. Мына кісі қалай өзі дұрыс емес қой мысалы, өйтуге болмайды ғой деп. Сосын мысалы әлі де біздің советтік жаңағы санаға салып қойған, былайша айтқанда тежеулер көп мысалы. Бұлай болмайды мысалы, баюға болмайды, жақсы өмір сүруге болмайды, орташа шүкір шүкір деген сияқты мысалы. Ол советтік идеологияның әбден санамызға екпесі. Ол екпенің зардабы мысалы ол бір ғасырға кетуі мүмкін, өкініш көре, көрдіңіз бе? Біздің көп мысалы кемшіліктеріміз содан туындап жатыр. Бірден бір жаңаша ойлап кетейін, жаңаша. Өйткені адам өмірдің өзі университет. Университет дегеніңіз мысалы барып оқу емес. Міне сізбен сөйлесіп отырмын. Сіз кәдімгі ұстаз сияқты мысалы, сізден көп нәрсені мен алып отырмын. Іздену, үйрену, жетілу. Өмір сүру деген тек тамақ ішіп отырып мысалы жетілу үшін мысалы жақсыны көресің, жаманды көресің, анамен сөйлесесің, анамен ренжісесің, анамен қуансасың. Керемет қой мысалы. Тек университетпен бітпейді. Жұрт дипломды алып алады да мен маманмын бітті деп отырады. Көрдіңіз бе? Тоқырау. Ол маман емес, ол тек мамандықтың бірінші баспалдағына түсті. Әрі қарай мысалы біз мысалы осыны колледжді бітіргенде мысалы жаңағы консерваторияны бітіргенде мысалы бітті, мақтымыз деп ойлады. Сөйтсек түкке тұрмайды екенбіз. Күнде ізденбесең, күнде үйренбесең, күнде өзіңді өзің қамшыламасаң, тіпті көштің соңында қалып қояды. Рас. Бұның өзі сонда жаңағы ішектің жасалу технологиясы қалай екен мысалы? Бұл қарапайым ызып істейді ғой, ызып. О, міне сіз бір сөзін тірілттіңіз қазақтың. Кемпірлер ызып деп айтып жатады. Міне осы сөзді мен айтуға айналайын. Мен бір сөз тірілгенде тіпті әлгі жүрегім жарылып кете жаздайды. Осы сөз тірілткеніңізге ой аллай ризамын әбден. Шикізат не? Соны айтайын десем түсінбейді қазір. Адам ызған не істейді? Шикізат, шекті зат ермейді, ол жүн емес. Жүнді иіреді, шекті зат дейді. Осыны біліп алса екен бір сөз болса да шіркін. Сөз дегеннен шығады. Мен Қасимановтың әр атауы бар ғой. Қасимановтың өнер туралы, жалпы қазақ мәдениеті туралы сөздік бар екен. Әлгі сөздігін қарап отырсам, біздің қазіргі сөйлеп айтып отырған әңгімесі өзара мысалы құралымыз, тіліміз бұл 50% қалған екен. 50% сөзіміз өліп қалған екен. Қолданыстан кетіп қалып тұр ғой. Көнерген сөздер дегенде тізгенде қойған. Керемет.
barkın deyim ha, misalı yetikşi bir ku, tağala geyim, ne bir möldürüp tırgan sözler өлгенде қалған. Мысалы, еврей мемлекеті мемлекет болып қалыптасқанда өлген сөзін тірілтті. А біз мысалы сол енді әлі өлген жоқ ол сөзде. Сол тірі сөзді мысалы айналымға тіл комитеті мысалы оны мен ешкім шұғылданып жатқан жоқ. Сол тілдерді қайтадан мысалы дұрыс айтасыз. Термин айналымға. Айналымға түсірсек қанша Қасиманов, Сыдық Қасиманов деген ағатайымыз өмірден өткен. Оғысын шон теңіз жаңағы шіркінай соғысының арқасында ғана өнерге қатысты мыңдаған айтылмай пайдаланбай жүрген сөздер жазылып қалған екен. Жылағын келеді. Интернетке салып қойсам ба деп те ойлаймын арасында. Сөйтіңізші. Керемет. Онда енді жаңағы ызғу деген нен басталды ғой сол. Шегізатын, шегізғанда оның процесі енді қарапайым. Өйткені бізде жаңағы өз көші-қон салтында, мал шаруашылығында ол ұзақ жаңағы көп процесс жасап отыруға уақытта болмаған өзі. Қазір мысалы бие сауасың, одан кейін шөп саласың, суарасың. Бір ауыр ғой. Сондықтан ол процесс өзі үш ақ бөлімнен тұрады. Біріншісі жаңағы қойдың ащы шегін өзі шамамен 25 метрдей болады екен. Бірнеше рет барып осында мал соятын жерден барып алдым ащы шегін деген. Содан кейін оны кәдімгідей шыбық, тал шыбық бар ғой, жас шыбық. Соны бүйтіп қиғаштап аласыз да, сонымен қысып отырып бүйтіп ішіндегі жаңағы майын сылып, жаңа 25 метрдің өзі аяғынан бірақ шығады, үзілмейді. Соның әдісін білсеңіз. Содан кейін оны әбден тазалап алғаннан кейін тек қабығы ғана қалады екен. Бұл мәселе, мысалы, шетелдерде бұны жасайды екен бір қызығы. Германияның жаңағы Еуропа мемлекеттерінде кәдімгі натуральный шек, табиғи шек деген. Тіпті скрипкаға салады дегенді естідім. Иә, иә. Қашық Ахмет деп айтты. Иә. Енді бізде өзімізден шыққан нәрсені өзгелер қызығын көріп отыр, біз өзіміз оны қажет қылмай отырмыз. Содан екінші процесс жаңағы ересіз ұршықпен. Ұршықпен ереді екен. Ұршығым бар. Осында жазушылар одағын басқаратын кім еді? Дәулеткерей ме? Дәулеткерейдің әпкесі бар екен бір. Он саусағынан өнер тамған. Сол кісі бір ұршығын сыйлаған. Сені осы ұршықпен ер деп. Соны бір қасиетті ұршығы төрде ілулі тұр. Осы түбінде осы ұршыққа да негізі ескерткіш қойып қойса деймін. Біз қазақ мысалы кім болса соған ескерткіш қойып жатыр ғой. Ұршықтың енді осы жерде тағы енді шегініш жасап бір әңгімемді айта кетейін. Ұршықтың қазақ тұрмысына келтірген пайдасы ұшан теңіз. Шұлығыңызды тоқисыз, қолғабыңызды тоқисыз, бөкебайыңызды тоқисыз, жейдеңізді тоқисыз. Ұршықтың қазаққа бермеген жақсылығы жоқ. Шіркін-ай осы ұршыққа бір ескерткіш қойып, қазақтың мысалы бір маңдайын жарқырататын күн туса деймін. Адам ескерткіш қойдың керегіне адам, адам ғой ол. Қанша адам халқына еңбек сіңірсе де, ол бәрібір ескерткіш қоятын деңгейге жетпейді. Өйткені ол оның міндеті. Менің міндетім. Адами міндет. Адами міндет. Одан аса алмайды ол. А бірақ жаңағындай шіркін іс-шаралар болса дейді. Үшінші процесіне келейік жаңағы. Үшінші процесі кептіру. Кепкенде енді көлеңкеге кептіресіз. Бір күнде, жарты күнде кеуіп қалады. Енді оны жетілдіріп жасаудың да әдістерін таптым мысалы. Бірақ кішкене онда бояу өзгереді екен. Көрдіңіз бе? Әлгінде қоңыр емес, кішкене шіңкілдек қосылады екен. Оны жаңағы шектің ішіне неше түрлі жаңағы синтетикалық материалдар өткізу арқылы шетелдегідей шетелдердің мысалы нелер технологиясын зерттедім. Оларда арнайы кәдімгідей не аппарат болады екен. Жаңағы шектің майын да шығарады, өзі иіреді, өзі тазалайды, өзі миллиметрге шейін бәрін ана диаметр дейді ғой, соның бәрін өлшеп отыр. Көрдіңіз бе? Ол арнайы аппарат та бар екен. Біз мысалы оны жаңалық қылып ашқалы жүрген кезде ол баяғы даршылықпен, өйткені жаңа еш нәрсе жоқ, бәрі бар екен. Соны бір жерден мысалы көріп, біліп, үйреніп соны алып келу қиын мәселе. Менің мынаға бір миым жетпей жүргені, қалай болғанда да енді 19-шы ғасыр, 18-шы ғасыр ән бар ғой бәрібір. Сонда тенорларды айтамын мен, көтеріп тартып айтқа анық қой, соған қалай шыдасып берді екен сол. Оның бір технологиясы бар мен ана кішкене көтеріп. Көбінде қарасаңыз бос салып бос қояды ғой енді қоңырлығы. Ал енді ана көтеріп айтқан айдан алып қой, тенорға кішкене тарту керек қойдым бірақ. Сонда ол қалай шыдасып берді екен? Оған тенорға шыдасып береді, өйткені ол иірудің сапасына байланысты. Сапасына байланысты. Сапасы ол баритон тенорыңыз шыдасып береді. Сосын ана әйел әншілер бізде айтпаған ғой көбіне енді. Олар айтқанда октава
төмен түсүрүп айта берет, онда турган эчтеңе жок, айта берген. Бирок эртеде бизде аныч некен саяк болгон го айел аңчылар. Бертинде совет кезинде жалпылама көбөйүп кетти го, айтпесе айелдин мисалы жаңагы өткөн өгөздө мусулмандын да ыкпалы өзгөчө болуп турат да, мисалы айелдин шырылдап мисалы "Ой ардак!" деп турганда аянычтык го энди бир себептен. Өзүн этен орташа андарда бир диапазону кең андер деген жагындай шырылдап турганда энди кешириңиз энди мына ыңгайсыз да болуп турат энди негизи. Не бир ойлор келип турат адамдар. Сондай андер үйүр болуп кетти го азыр деп. Дауыс келмейди. Келмейді. Әйел адамға мысалы жаңа әйелдің өзінің әні бар ғой. Әндер иә, мысалы жаңа Рабиғаның айтып кеткен әндер, Рахияның айтып кеткен әндер, тамаша орташа әндер, қатып ән. А мынау қатып бұнда ұран әндер жаңағы жанботалар деген болмайды ғой. Мысалы қазір сол әндерге шабуыл көбейді. Әйел әншілер қатарынан өздерінің диапазондарына орта әндетіп мысалы өзінің мысалы физикалық жаңағы эмоциялық несін мысалы дұрыс көрсететін мысалы күшеніп айтқан әндерде ыңғайсыз ғой енді. Әрине. Өйткені түрінен эмоциясына бәрі көрініп, әрең ұстап тұрғаны мысалы жоғары шыңын мысалы шыңғыртып. Мына қоңыр дегеннен шықты ғой, осы наз қоңыр, ал қоңыр, майда қоңыр. Бұғымдар, бұл жанрлар ма? Бұлар не? Бұл күй деген сөз ғой. Бұл күй деген сөздің синонимі ғой бәрі. Ақ желең, қосбасар. Күй деген сөздің бүкіл синонимі ғой. Мысалы сіз бір сөз ағаш дейсіз, мысалы мебель дейсіз, мысалы осының бәрінің синонимі бар ғой мысалы. Орындық дейсіз, мысалы сәкі дейсіз жаңағы, кресло дейсіз. Сол сияқты күй деген сөз ғой. Менің түсінігім де солай енді ол. Әркімнің өз түсінігі болған жақсы ғой. Енді түптеп келгенде ортақ бір неге келуді мүмкін емес енді, бірақ әркім өзінің осыны. Ол күй деген мағына, қосбасар деген күй деген сөз ғой. Мысалы Тоқаңның қосбасары, Тәттімбеттің қосбасары күйі деген сөз ғой. Сосын ол жаңағы мына менің түсінігімде былай жаңағы қосбасарлардың мысалы Тәттімбетте түрлері көп. Енді бізге бір мәлім біраз түрі бар. Енді ойлап қарасаңыз біріне бірі байланыс, бірімен бірі мысалы оның бәрі неғып жатыр. Бұл жерде айтайын дегенім, қосбасарлардың бәрі кейін бөлініп, бөлшектеніп, жеке-жеке күй болып кеткен сияқты. Әншілер, күйшілер бұрын таңды таңға ұрып тартатын дейді. Енді қараңыз, сіз жаңағы 3 минуттық, 2 минуттық күйді тарта салып кетпейсіз ғой. Сонда Тәттімбеттің қосбасары деген сөз, бұл тек жаңағы бір бөлініп қалған қосбасардың біреуі емес. Оның тұтас 40 шығарған 40 күйді өрім-өрім дейді ғой. Иә, иә. 40 күйі тұтас. Былайша айтқанда цикл. Бірінен соң бір кете берген. Көрдіңіз бе? Біз Тәттімбеттің қосбасары жаңағы күй жанры ма деп сұрап отырған себебіңіз сіз. Қосбасары деген Тәттімбеттің күйі деген сөз мысалы. Күйлер өзі бір тұтас жаңағы Тәттімбеттің күйлері тұтас сияқты. Өйткені әуені, ырғағы, музыкалық жаңағы композициялық құрылымы бәрі бір-біріне төгіліп үйлесіп, ешқандай жігі жоқ. Көрдіңіз бе? Сонда сіздің жаңағы қосбасар деген не дегенде? Қосбасар деген Тәттімбеттің күйі. Әбдінің қосбасары. Әбдінің қосбасары деп оны енді Әбдінің күйі деген сөз ғой енді, былайша айтқанда жаңағы немен сол принциппен келетін болсақ. Әбдінің қосбасары, ықыластың қосбасары дейді мысалы. Көрдіңіз бе? Ол қосбасар деген ол зат емес, күй деген сөзі. Көрдіңіз бе? Менің түсінігімде, менде көп шатыстым, көп іздендім, мысалы әртүрлі версияларды мысалы қабылдадым, бірақ енді қазір енді өзім тоқталған тоқтамын. Сол ақ желең дегенде мысалы күй деген мағына беріп тұр мысалы. Орынбайдың ақ желеңі деген сияқты мысалы. Қалай, иә. Қосбасардан.
Енді жаңағы әлгіндегі даулы қоспасардан бастайық. Төлегеннің қоспасары. Шіркін. Қоспасар дегеніңіз осындай. Күй емес пе ботасыз нар едірген дейді ғой. Күй емес пе аққудай жар едірген дейді. Күйдің құдіреті. Күй деген адамға қонатын қасиет қой негізі. Шіркін деңіз. Абыздың домбырағой дуалысы, алаштың аруағы бұлақ үші. Сессеңіз зеңіреген екішектен бір құрап боз жусаның тұрады дейді. Әрине. Ана Умтыл деген бір бауырымыз бар, соның да бір өлеңі бар. Домбыра сен де жетім, мен де жетім. Еңкей бай жуады көлге бетін. Жартысын жүрегімнің жартып алып, мен саған тиек жасап бермек едім дейді ғой. Ой, деңіз.
Өстіп тұшымды әңгіме айтқаныңызға еркін бауырыңыз жазып сөйлеген көзің бұл бағдарламаның өз аты да сонда еркін ой. Бір тұшымды сұхбат жасадық қой деп ойлаймын. Келіп емен жарқын әңгімелескеніңізге көп-көп рахмет аға. Саусағыңызға салауат берсін. Басыңыз қарайып аман-есен жүре беріңіз. Құрметті көрермен қауым, осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.